Шахарымызда бірқатар мерейтойларға орай білім көкжиегі деп аталатын кітап апталығы өткізілуде. Бір аптаға жоспарланған іс-шаралардың бастамасы «Где-где в Караганде» атты квест ойынымен басталды. Наша команда «Камелот», наш девиз «Камелот» всегда вперед, всегда первый «Камелот». Қаламыздағы орталық көшелердің бірі квест ойынның бастап құнықтесі болды. Жасөспірімдер аталмыш ойынға арнайы ұрандарында дайындап келіпті. Студенттер үш топқа бөлініп, төрт бағыт бойынша ойын әлеміне аттанды. Бірінші аялдама Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ драма театрында жастарды қызықты сұрақтар күтіп тұр, дейді Бақыт Мырзатаева. Осы өлкетанулық квест ойыны, бұған қаламыздың колледж студенттері қатысып отыр. Осы белгілі бір мәдени ошақтарында белгіленген тапсырмалар бойынша осы ойыншылар ойынға қатысып, әртүрлі тапсырмаларды орындап, сынақтан өту керек. Әр жерде бұларға өздерінің білімдеріне сай ұпайлар қойылады. Заңгер мамандығында оқитын екінші курс студенті Оксана Шутова квест ойына бірінші мәрте қатысып отырған көрінеді. Оксананың пайымдауынша квест жасөспірімдердің біліктілігін шыңдауға мүмкіндік берген. Ойын барысында түрлі қызықты сұрақтар мен тапсырмалар болды, дейді студент қыз. Осы сынды әрі қызықты, әрі пайдалы ойындар жиі өткізілсе екен, дейді Оксана. На все задания были довольно-таки непростые. Тапсырмаларды орындау барысында көптеген қиындықтар туындады. Қызықты сәттер де аз болмады. Тапсырмалардың басым көпшілігі қала тұрмысымен тығыз байланысты. Менің тобым барлық тапсырмаларды бәсекелестерден озып шығып, бірінші болып орындады. Квест ойынның соңғы нүктесі Жайық Бектұров атындағы кітапханада қойылды. Қатысушылар кітапхана ішіндегі музей экспонаттарымен де танысып, білімдерін толықтырды. Алаш қозғалысының 100 жылдығы Экспо 2017 халықаралық көрмесінің елімізде өтуі және де Жайық Бектұровтың 105 жылдығына орай бір апта бойы шаралар өткізілуде. Апталық қорытындысы 25 сәуір күні қойылады. Жеңімпаздар арнайы сыйлықтармен, мадақтама қағаздармен марапатталады. Аяжан Ералықызы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.